Әл-Фараби атында Қазақ ұлттық университетінде үлкен азамат, белгілі қоғам қайраткері, журналист, жазушы, ғалым, шынын айтқанда бүтін бітім азамат Жұмабек Кенжалинге арналған Кенжалин оқулары өтіп жатыр. Бұл өзі бір дәстүр. Өйткені осында университетте кезінде үлкен еңбек еткен үлкен азаматтар, ғалымдар осы журналистиканың факультетінің дамуына, осы журналистика мамандығының өркен жаюына ерекше еңбек сіңірген маман дайындауда бәсекеге қабілетті. Сондай ұстаздар, ғалымдардың оқулары біздерде бұл университетте өтіп тұрады. Міне биылғы оқу осы Жұмабек Кенжалинге арналыпты. Бүгінгі мынау студенттерге Жұмабектің біздің өтіп жатқан оқулардың ең пайдалы жері студенттік ғұмырдың, студенттік өмірдің үлгісіне айналған Жұмабектің тәлімі, тағылымы осы студенттерге ашып көрсетіп айтып отыру керек. Одан кейін осы адамзат болып, адама азамат болып қалыптасудың жолын да осы студенттер Жұмабек арқылы танып білет деп ойлаймын. Сегодня в ҚазҰУ имени Әл-Фараби на факультете журналистики кафедра ЮНЕСКО международной журналистики и медиа в обществе состоялась конференция, посвященная памяти Кенжалину, известному мыслителю, ученому, педагогу, журналисту. Эта конференция впервые проводится у нас на факультете и планируется, что она будет традиционной. На мероприятии у нас участвуют мыслители, деятели, однокурсники, известные ученые со всех вузов страны. Конференция проходит на достойном уровне. Очень интересные мысли, поэты, писатели дают очень положительные отзывы в память известного ученого, педагога, который остался в сердцах людей. И думаю, что это мероприятие будет иметь значительный, внесет значительный вклад в воспитание молодежи, будущей элиты страны.